Қайырлы кеш, құрметті команда. Дауысым естіліп тұр ма? Слайдтар көрініп тұр ма? Плюс қойып жүресіздер ма? Рахмет, қыздар. Вебинарымызды онда бастаймыз. Өзімді таныстырсам, есімім Каракушикова Гүлмира. Жақсы, рахмет. Есімім Каракушикова Гүлмира. Арифлеймде жұмыс жасап атқаныма 6 жылдан асты. Бүгін мен сіздерге Арифлейм компаниясының маркетинг планымен таныстырып өтемін. Осы бизнестің, Арифлейм бизнесінің мәні неде? Бүгінгі вебинардан сіздер мынандай жауаптар ала аласыздар. Не үшін Арифлейм компаниясымен серіктеспіз? Қанша табыс табуға болады? Менің қолымнан келе ме? Не істеу керек деген сұрақтарға жауап ала аласыздар. Бұл бизнеске келгенде бәр адамның өзінің арманы болады, сол арманын орындайым деп сондай мақсатпен келеді. Әрқайсымыздың арманымыз, мен ойлаймын, бала шағаны ел қатарлы өсіріп, ел қатарлы оқытып, киіндіріп, үйлендіріп дегендей өмірде балдарымызды орын-орнына жайғастыру, ол бәр бала шағасы бар ата-ананың арманы деп ойлаймын. Енді арманыңыз болса, Алла тағала сізге арманды береді. Не үшін? Өйткені сол арманды сіз орындай алатындай қып, сізге жаңағы арман береді. Армансыз құс, армансыз адам қанатсыз құспен тең деген сондай бізде не бар. Мен өзім осы бизнесте жұмыс жасап атқаныма жаңа айттым, 6 жыл болды деп, мен жолдасыммен бірге жұмыс жасаймын. Жаңа айттым ғой, арманымыз бала шағамыздың арманын орындау. Қазіргі таңда қанша бала шағаңыз бар, сонша есе жұмыс істеу керек. Бір ғана өкіметтің айлығымен, болмаса пособиямен, пенсиямен, льготпен күн көру мүмкін емес қазір. Сондықтан біздің жылдық табысымыз, қазір жолдасымыз екеміз 4 миллион теңге, ол ай сайын 250-300 мың теңгені құрайды. Мен ойлаймын, біз Жетісайда тұрамыз, оңтүстік Қазақстан облысына. Біздің облыста бұл әрине орта есепкі айлық көрсеткішінен 5-6 есе жақсы, артық деген сөз. Қанша балаңыз бар? 2 балаңыз бар ма? 2 есе. 5 балаңыз бар ма? 5 есе. 10 балаңыз бар ма? Например, енді ұйықтамай күн-түн жұмыс істеу керек деген сөз ғой. Компанияда біз айттым ғой, Арифлейм компаниясын таңдадық. Неге? Өйткені Арифлеймде бізде автопрограмма бар. Автопрограмма бұл, егерде бұның жаңағы программасы, бағдарламасы қиын болатын болса, біздің командамыздан 11 адам осылай машина, автокөлік мінбеседі. Қазір әр отбасының арманы жаңа салоннан шыққан автокөлік міну. Сол автокөлікті біз қазір 2014 жылы ең бірінші болып, алғашқы болып, Жетісайда бірінші болып біз міндік. Қазір енді 2 жыл болып отыр ғой. Өстіп бала шағамыздың қызығына, рахатына мініп жүрміз. Балаларымыз өте бізбен мақтанады. Осындай көлікпен жүргенді ата-анасын мақтан тұтады. Ең бірінші біз
бала шағамызға өзіміз жаңағы көмір болуымыз керек, бұрындары біздің бөлмемізде әншілердің суреттері тұратын болса, дәл қазір біз өзіміздің бала шағамызға жаңағы үлгі көрсететін болуымыз керек. Енді спонсорым жайлы айтсам, менің спонсорым Иманалиева Қарлығаш. Бұл кісілердің табысын көріп отырсыздар, 32 миллион бір жылда табады. 32 миллион дегеніміз, ол ай сайын енді 2 миллионнан асық деген сөз ғой. Бұл бір адам алған болса, осы табысты, екінші адам міндетті түрде алады деген сөз. Мен осы вебинарды пайдаланып, өзім спонсорыма үлкен алғысымды білдіргім келеді. Біз ең бірінші осы бизнеске келген кезде, кішкентай балапан сияқты келеміз ғой, ешқандай жаңағы бұл бизнесті бастауға қорқып, неден бастарымызды білмей, сондай маған жол көрсеткен, осы бизнес құрудың қыр-сырын үйреткен спонсорыма үлкен алғысымды білдіремін. Спонсорыммен, мысалы, сіздер қазір әлеуметтік желілерден танысып жатсыздар ғой. Тура сол сияқты мен өзімнің спонсорыммен пойызда кездескем. Бір-бірімізді бұрын соңды көрмегенбіз, бір-бірімізді білмегенбіз, Сол бұл бизнестің құдіреті, сіз жаңағы танымасаңыз да, сол адамның арманын орындау арқылы ғана өзіңіз жаңағы өсе аласыз. Командамен жасалатын жұмыс бұл, жалғыздың жаңағы жаяудың шаңы шықпас деген сөз бар ғой, жаңағы жалғыздың үні шықпас, жаяудың шаңы шықпас деп, сол сияқты бір адамның қолынан келе бермейді. Осы біздің жаңағы веб-бизнес проектінің нәтижесімен біздер жылына бір рет міндетті түрде жаңағы компанияның жасап отқан банкеттеріне барамыз. Одан кейін мына көріп отырсаңыздар, қаншама біздің командамызда адамдар өздеріне лайықты, еңбегіне лайықты чек алып отыр. Бұл жерде ең төменгі чек $1000 болатын болса, ең жоғарғы чектер $3000, $4000, $24000 алған командамызда адамдар бар. Сондықтан бұл жерде ең таза жұмыс деп ойлаймын. Ешкімге жаңағы пара бермейсіз, ешкімнен пара алмайсыз. Сондай таза өзіңіздің еңбегіңізбен табатын бизнес бұл. Енді қараңыз, әркім өзінің жаңағы әр адамның өзінің кәсібі болу керек. Біздің бизнестің жаңағы құндылығы бізде ең бірінші свободный график дейді. Кез келген қалаған уақытыңызда жұмыс істеуге болады. Ол не үшін? Ол мысалы арамызда пенсионерлер болатын болса, болмаса бала шағасы кішкентай, үйде отырған ана болатын болса, студенттер болатын болса, күндіз сабақта болып, кешке қарай бос болатын болса, бұл жаңағындай өкіметтің жұмысындағындай 9-дан 1-ге дейін, 1-ден 2-ге дейін жаңағы үзіліс, 2-ден 6-ға дейін деген қатып қалған бір жерде жаңағы не жоқ, уақыт жоқ. Одан кейін шексіз табыс, сізді ешкім шектемейді. Қанша табуға жұмыс жасайтын болсаңыз, адал еңбегіңізбен осы табысыңызды ала аласыз. Одан кейін бұл жерде бізде бастық жоқ, төбеңізден әрдайым сізге жаңағы бұйрық беріп отыратын ондай бастық жоқ. Сонген бұл жерде жаңағы карьерада үлкен жаңағы табыстарға жетуге болады, өсу бар. Енді қараңыз, Роберт Кийосаки айтады, өкіметтің жұмысында жұмыс істеген адам дейді, ол ешқашан байымайды дейді. Ешқашан байымайды. Роберт Кийосаки адамды 4 түрге бөледі. Біріншісі ол өкіметте жұмыс істейтіндер, ол мен сияқты мұғалім, дәрігер, ай сайын жаңағы айлыққа жұмыс істейтін адам. Мына тұрған рабочий деп тұрған жер. Одан кейін екінші, мысалы, ол собственное дело деп тұр, өзінің жеке ісі бар. Ол не? Ол базардағы саудагер, өзі дүкен ашқан болса, болмасам жаңағы таксистер, нотариустер, тағы кімдер бар, стоматолог, сондай өзінің жеке кәсібін ашқан адамдар. Мысалы, мына бірінші неде қарап тұрсаңыз, жұмысшылардың ішінде жерде ай сайын айлық аласыз, ол айлық ешқашан көтерілмейді.
жылына бір 5 мың 10 мыңға көтерілуі мүмкін. Өкімет егерде жаңағындай орта есепкі айлықты көтеретін болса, сол кезде ғана сіздің айлығыңыз көтерілуі мүмкін. Содан кейін екінші не, бұл жердегі адамдар пенсия алам деп үміттенеді. 25, 30, 40 жыл жұмыс істеп пенсия алады. Пенсия, өкімет маған пенсия береді деп. Сол пенсияны арзымайтын пенсияға осылай 35-40 жыл жұмыс жасайды. Енді өкіметтің жұмысында жұмыс істейтін адамдар, мысалы өзіміздің ата-анамыз, мен мамам бухгалтер болды, әкем автомеханик болды. Осы кісілер бізді жаңағы үйлендірген кезде, әр бала шағасын оқытқан кезде қатты қиналды. Өткені бір айлық осындай үлкен семьяға жетпейді. Енді мына неде, екінші секторда жеке ісіңіз болса, ол жерде сіз жұмыс істемесеңіз, сізге табыс жоқ. Тек бұл жерде күндіз түні жұмыс істеуіңіз керек. Товарды әкелуіңіз керек. Бәрімен өзіңіз айналысасыз. Товарды жеткізу, оны жайғастыру, оны реклама жасау, осының бәрін сіздің мойныңызда. Бірақ сіз тоқтап қалатын болсаңыз, 10 күн демалатын болсаңыз, сізге ол товарларды басқа адам әкеп бермейді. Сіздің жұмысыңыз тоқтайды деген сөз. Таксистер, мысалы, тамадалар, олар да жеке кәсіпкерлер ғой. Олар тамадалар не істейді? Сезон кезінде ғана жақсы ақша табалады, мынандай ораза кезде демалады. Таксистер сондай, бір ай жұмыс істеп, бір апта кей кезде машинасын ремонтқа қойып жатады. Одан кейін міне үшінші сектор ол бизнесмен, ол төртінші сектор ол инвесторлар. Үлкен өзінің қомақты ақшасын бір белгілі бір неге салаға жұмсап, содан табыс көреді, содан не көреді. Мына біздің үшінші сектор, ол біздің бизнесіміз, ол үлкен доход. Бұл жерде ешқандай шек жоқ, ақша табудың шегі жоқ. Қаншалықты көп жұмыс жасасаңыз, соншалықты сізде не болады, табысыңыз мол болады. Қазіргі заманда бізде кризис дейді ғой, кризис болып жатыр. Неге? Өйткені өкіметте қаншама нелер қысқарып жатыр, жұмыстан босап жатыр. Мысалы, қазір неше түрлі программалар шығып жатыр. Бухгалтерлар бұрынғыдай көп болған болса, қазір бәрін компьютерге салып, программамен ақ есептеп беріп жатыр. Тағы кімдер жұмыссыз қалып жатыр? Мұғалімдердің сағаттары қысқарып жатыр. Қазір бізде шетелден мынандай бағдарлама келді, кредиттік жүйе деген. Ол жерде бұрын біз студент болып оқыған кезде бізге лекция оқып, бәрін түсіндіріп, аузымызға салып береді, одан кейін барып біз соған қарап дайындалатынбыз. Қазір ондай емес, студент деген мағынасы өздігінен білім алу. Сондықтан қазір бұрын 80%-ін лектор оқып, 20%-ін студент айтатын болса, қазір керісінше 20% студентке направление бағдар беріп отырады да, қалған жұмыстың бәрін студент өзі жасайды, көрдіңіз. Сонда мұғалімдердің де сағаттары қысқарды деген сөз. Енді 2017 жылғы сентябрьден бастап мектепке де осы жүйені ендірейін деп жатыр. Сондықтан мектепте де әлі сағат қысқарады деген сөз. Енді бұл бизнесті жасау үшін не үшін біз Oriflame компаниясын таңдадық? Ең бірінші, Oriflame компаниясы үш осындай бағытта жұмыс істейді. Ол бірінші әдемі көріну. Біздің өнімдеріміз әдемі көрінуге, бет күтіміне, бүкіл денені шаштың ұшынан бастап аяқтың басына дейін жуыну, шайыну. Екінші бағыты ол айлық табу, және үшінші бағыты ол өзіңнің жұмысыңнан ләззат алу. Енді компания көп қазір, сетевой жүйелік компания өте көп. Бір компаниялар бар, мысалы, жүйелік компания үтік шығарады дедік. Мысалы, үтік өте мықты, сапалы үтік шығарған. Сөйтіп, ол компания 10 жылға жетпей, ол үтік 10 жылға жететіндей сапалы ғып шығарған ғой. Сонда компания 10 жылдан кейін уже банкрот болған. Неліктен? Өйткені бір рет адам үтікті алғасын, ол 10 жыл қайттан ол үтікті алмайды деген сөз. Одан кейін бір сағатпен, бір екі-үш ақ затпен бизнес жасап жатқан компаниялар бар. Олардың да заты қандай?
күнделікті жаңағы керекті заттар емес. Ал біздің Oriflame компаниясының жаңағы өнімдері жуыну, шайыну, не керектің бәрі бар. Аксессуарларына, әйелдер жақсы көреміз, әшекейлер, мысалы сумкалар, әр киіммен не жақсы көреміз, жаңағы шарфтар, нелер, платоктар, соның бәрі біздің компанияда не керектің бәрі бар. Сондықтан сіздің жаңағы товар айналымыңыз ешқашан тоқтамайды. Адамдар жуынады, жуынып келеді да, и болашақта да жуынады. Одан кейін ең біздің компанияның жақсы жері, сіз бұл өнім үшін ешқандай жаңағы өнімді шығаруға, оны тасымалдауға, оның сапасын қадағалауға, ондайға уақытыңызды кетірмейсіз, тек сіз жаңағы осы өнімдерді жарнамалайсыз ғой. Компания өзі сіздің қалаған Қазақстанның қалаған түкпір-түкпіріне, қай жерде жаңағы Қазпочта арқылы қазір барлық жерлерге біздің өнімдеріміз жаңағы жеткізіле алады. Бізде өте мықты акциялар бар, сыйлықтар бар, жеңілдіктер бар. Мысалы, дүкенге бір нәрсе алуға барсан, әрдайым сен оның постоянный клиенті болсаң да, саған жеңілдік жасалмайды. Бұл жерде бізде өте жеңілдіктер, жаңағы акциялар көп. Содан кейін бізде күнделікті қажетті заттар болғандықтан біз Oriflame компаниясын таңдадық. Oriflame компаниясында ең жаңағы жетістікке жетуге оңай жаңағы маркетинг жоспары бар. Ол жерде біздің менеджерлер жаңағы тіркеле салысымен 2,5 мың, 3 мың теңгеден бастап $1 миллион ақшаға дейін жаңағы айлықпен сыйақы алынады. Ең біздің жаңағы Қазақстанда ең жоғарғы бізде жаңағы атақ, ол бізде президент атағы, оны біздің спонсорымыз, жоғары спонсорымыз Нурия Ахметова алды. Бір адам істеген нәрсені екінші адам істей алады деген сөз. Өзіміздің тікелей спонсорларымыз, міне осы жақында бір 2-3 ай алдын, мысалы, $24 мың алған болса, арада 8 мың, $10 мың бәрін компания беріп отыр. Компания біздің жаңағы ұлттық банктың доллардың жаңағы несіне қарап, курсына қарап төлейді. Кешегі осы каталогтың 5-ші каталогтың қорытындысымен бізде мысалы командамызда жаңа звание болды. Олар $1,5 мың, $2 мың алды. Сонда қазіргі жаңағы немен курспен есептеген кезде 1 миллионнан астам айлықтан бөлек премия берді компания. Сонда арамызда сондай адамдарды, мен де ол премияларды алдым. Арамызда сондай адамдар болғасын, бұл жұмысты жасауға болады деген сөз ғой. Қарапайым адамдар жасай алады. Енді біз сіздерге не ұсынамыз? Бұл біздің ұсынып отқан бизнесіміз, бұл жалданбалы жұмыс емес. Аптасына сізге өкіметтің жұмысында 40 сағат істеудің қажеті жоқ. Жылына 50 апта жаңағы жұмыс жасаудың қажеті жоқ. Өміріңіздің 35 жылы бізге керек емес. Бұл жерде бастық жоқ, соңген ай сайын берілетін нақты айлық жоқ. Ешкім сіздің жұмысыңызды жаңағы қадағаламайды, ешкім сізді қинамайды. Әрқайсысы біздің жұмысқа өзі еркімен келуі тиіс. Енді бұл Oriflame десен, адамдар қорқады. Неге? Өйткені бұдан бірер жыл бұрын біздің Oriflame компаниясы адамдар мысалы жүгіріп жүріп жаңағы каталог тарататын, қағаздар тарататын, анкетирование жасайтын, тағы не болады? Сатылымдар көп болатын, таныстар тізімдерімен жұмыс істейтін біз. Сондай көптеген жаңа мастер-класс не жасау үшін біз өзімізге жаңа көптеп жаңа продукцияны алуымыз керек болған. Сондай не жоқ қазір. Oriflame'де қазір біз тек жаңағы көбінесе әлеуметтік желілермен жұмыс жасап жатырмыз. Сондықтан сіздер қорықпаңыздар, ондай бұрынғыдай не жоқ, ондай каталогпен жүру деген сияқты. Енді қараңыз, бізде табыс табудың 2 жолы бар. Ол бірінші жолы ол жаңағы өнімді каталог арқылы ұсыну. Бұл жерде қараңыз, каталогпен ұсынсаңыз, сіз оған заказ қабылдайсыз. Заказ қабылдағаннан кейін сіз оның үстіндегі жаңағы 20% па, 30% па үстіндегі жаңағы пайдасын көресіз. Бұның жақсы жері сізге бірден жаңағы қолыңызға ақша түседі. Екінші, бұл онлайнмен де, офлайнмен де жұмыс жасауға болады. Каталогты жаңағындай парақтап көрсетесіз, тиімді жақтарын ұсынасыз, каталогтың ішіндегі акцияларды көрсетесіз.
мастер-класстар жасайсыз, бірақ бұл жұмыстың бір несі, сіз бұл нені, жаңағы системаны, жүйені тоқтататын болсаңыз, сізге табыс келмейді, сондықтан бұл тұрақты табыс емес. Екінші бізде ақша табудың жолы, ол команда құру. Команда құрғанда сіздер жаңағы үлкен, алдыңызда үлкен ақшаға жаңағы жолығасыздар. Бұл жерде де онлайн мен офлайнмен жұмыс істеуге болады, екеуімен де. Соңген командамен жұмыста сізде премиялар беріледі, бонустар беріледі, табысыңыз тұрақты табыс болады, пассивті табыс бар, ол пассивті табыс дегеніміз, сіз жұмыс белгілі бір уақытқа дейін команда жинап алып, мысалы демалсаңыз да, сіздің командаңыз жұмыс жасай береді. Біз жылда компаниямен шетелге демаламыз, демалған кезде біз 10 күнге жоқ боламыз, бірақ жаңағы команда уже система дейді, жүйе жұмыс жасап кете береді. Көрдіңіз бе? Сіз бар болсаңыз да, жоқ болсаңыз да, бизнес деген сөздің мағынасы без нас деген сөз ғой. Яғни менсіз де бизнесім жүре береді деген, сондай болу керек бизнес. Одан кейін мына жерде сіз бұл жерде сіздің шығыныңыз ол уақыт керек. Өйткені сіз бұны біреу 1 айда жасайды, біреу 2 айда жасайды, бірақ сізге бұл неге командамен жұмыс жасауға уақытыңызды жұмсауыңыз керек. Егер де сіздің бизнесіңіз интернетте жоқ болған болса дейді, мына қараңыз, Билл Гейтс айтады, онда сіздің бизнесіңіз жақын арада болмайды деген сөз ғой. Көрдіңіз бе? Қазір біз жаңа ғасырдың ағымымен жұмыс жасауымыз керек. Товар айналымды біз әлеуметтік желілер арқылы адам жинаймыз, әлеуметтік желілер арқылы жаңағы өзіміздің өнімізді жарнамалаймыз. Товар айналымды қалай жасауға болады? Мысалы, көтеріп, жаңағы сумка көтеріп, сөйтіп жасауға болады. Товар айналымды, ол сіздің қанша күшіңізді алады, уақытыңызды алады, тасуға шаршайсыз ғой. Екінші жолы бар, ол сіз үйде жаңағы әлеуметтік желілер арқылы бала шағаңыздың қасында ешқандай ештеңке көтермейсіз, ешкімге жаңағы жалынбайсыз. Осындай бір қазіргі өте керемет 21 ғасырдың жаңағы технологиясын пайдалану керек. Енді команда құру дегеніміз не? Өзіңіз өзіңіздің ойыңызбен бірдей шығатын адамдарды сол командаңызға шақырасыз. Мысалы, статистика бойынша бізде Oriflame компаниясында жұмыс істеп жатқан серіктестердің 4% ғана бизнес жасайды екен. Қалған 96% өздері үшін қолданады, болмасам жаңағы сатып үстіндегі пайдасын көреді. Сондықтан да бұл жаңа адамдарға барғанда айтасың, ойбай, бәрі Oriflame'ге кіріп кетті депші. Сондықтан бұл статистика бізге айтады, әлі Oriflame'де адамдар жақсы кірісіп жатқан жоқ, қатты жұмыс жасалынып жатқан жоқ деген сөз ғой. Қазір міне біз қалай жұмыс істеп жатырмыз. Мен мысалы өзім жаңағы Инстаграмда 3-4 парақшам бар, сол 3-4 парақшамен әлеуметтік желілерде осы жұмыс жасап жатырмыз. Біз қажетті ақпараттарды осы әлеуметтік желі арқылы жібереміз. Содан кейін бізде оқыту бар, сол оқытуымыз жаңағы тегін осындай немен, онлайнмен. Бұрын біз неге жаңағы школа дейді ғой, офиске адамдарды жинап, аптасына 1 рет, 2 рет жаңағы менеджерлермен бөлек кездесу, жаңадан келген кеңесшілермен бөлек кездесулер жасап жататынбыз ғой. Қазір оның бәрі қалды. Қазір адамдарда уақыт жоқ, сондықтан біз жаңағы оқытудың бәрі бізде қазір сол әлеуметтік желі арқылы, осы мына WhatsApp, Telegram деген нелер арқылы қазір жүріп жатыр. Мынау бізде командамен жұмыс жасау үшін, сіздер осындай жаңағы не арқылы, осындай не жіберу арқылы, адамдарға осындай жұмыс ұсынасыздар, өзіңіздің жаңағы Инстаграмда мысалы подписчик жинайсыздар, сол подписчиктарды осы жаңағы жұмыспен қызықтырасыздар, оларды өнімдермен жаңағы қызықтырасыздар, сөйтіп товар айналым жасайсыздар. Енді біз
қалай сізге команда құруға біз көмектесеміз. Бұрын бізде бұндай система емес тұғын, бұрын әркім өзіне адам жинайтын еді, сондықтан да команда шаршап, жаңағы тұрақсыз болғандығы сондықтан. Ал қазір біз сіздерге бір жағыңызға жаңағы команда құрып, спонсорская ветка дейді ғой, сондай ветка құру арқылы сіздерге қазір біз көмектесіп жатырмыз, осындай жаңағы жұмыстың тиімді болу үшін, адамдарға жеңіл болу үшін осындай жаңағы жүйені бір қалыпқа қойып жатырмыз, Міне қараңыз, әлеуметтік желілерден ең бірінші сіз жаңағы неге қарайтын болсаңыз, бірінші суретке, бұл жерде сіз 2 адам тіркейсіз, 2 адам тіркейсіз да, бір жақ адамын сіз өзіңіздің жаңағы тіркеген адамыңызға қосып бересіз, Мына бір беті, бұның спонсорская ветка, бұл жерге бізде компанияның бір кереметтілігі, бірінің арқасына бірін тіркейсің ба, жоқ жан-жағыңа тіркейсің ба, оған қарамайды, бір веткада, бір линияда, мысалы, мыңдап адам бола берсе болады, ешқандай оған шектеу қойылмаған. Сөйтіп 2 адам тіркейсіз да, осы 2 адамның бір жағын сіз спонсор көмектеседі. Спонсор деген жаңағы өзіңіздің жаңағы танысқан неңіз, демеушіңіз, Екінші жағыңызға сіз өзіңіз тіркеп бастайсыз, екінші жағыңызда. Енді кейініректе қараңыз, уже 2 адамнан тарайды, әр 2 адам өзіне біреу спонсорский ветка болатын болса, екіншісі өзі адам құра бастайды, Енді өстіп, үшіншісінде уже 3-ші линия, 4-ші линия осылай адам құрып бастаған кезде, біріншісінде мысалы 10-20 адаммен болатын болса, әр веткада 10 адамнан деп есептейтін болсақ, уже екінші слайдта бізде 40 адам, үшінші слайдта 80 адам. Егер бұл жер көбейе берсе, астындағы адамдар, онда біз одан сайын жаңағы адамның саны көп болады, Міне қараңыз, шек жоқ ешқандай, қаншама осы, мысалы, қарап отырсаңыз, мына 80 адам деп жаңа айттым ғой, 80 адамыңыз қайттан 2 еселенген кезде 160 адам, 160 адамыңыз 2 еселенген кезде сізде қанша? 320 адам болады. Егер де бір веткада жаңағы 10 адам болған жағдайда, Енді бізге тек не дейді ғой, перепись населения керек емес бізге, бұл құрғана адамдарды тіркеп қоймаймыз, біз ол адамдарды не істейміз, біздің өнімдерді пайдалануға шақырамыз, Бізде 3 жолмен жаңағы тіркелуге болады. Бірінші жолы, ол осы адамдардың ішінде сіздің 20-30%-ға дейін жеңілдікпен өзінің үйге керекті жаңағы шампунь, сабын, сондай заттарды алып, жаңағы сондай товар айналым жасаймыз, 30% скидкамен. Екінші жолы, ол жаңағы сатса болады, өзінің пайдаланған өнімін сатпай, жолдастарына, туған туысқандарына, соларға ұсынатын жолы бар. Енді үшіншісі, бұл жаңағы осылай командамен сет құрып, осындай жүйе құрып, осы жүйені не істеу керек, үйрету керек, Енді келесі сіздің неңіз, әрекетіңіз, ол сіз жаңағы айттым ғой, перепись населения керек емес, жаңа біз 10 адамнан, әр веткада 10 адамнан болғанда, бізде уже 360 адам бар деген сөз, Енді қараңыз, 360 адамның бәрі, ай сайын мысалы сіз жуынасыз, жаңа керекті шомылатын заттардың бәрін қолданасыз ғой, тура сол сияқты орта есеппен 5 мыңға әр адам үйіне зат алатын болса, сонда 300 адамың қанша болады? 1,5 миллион товарооборот болады. Егер бәрі орта есеппен 5 мыңға товар алатын болса. Көрдіңіз бе? Енді сонда сіздің 1,5 миллионнан сіздің өзіңізге жаңағы 22% сіздің неңіз болады, сонда ол где-то 300 мың теңгедей ақшаны құрайды. Көрдіңіз бе? Жұмыстың жаңағы несі маңыздылығы осы жерде. Енді біз не істейміз, жаңағы күнделікті алып атқан жаңағы базардан, жаңағы аптекадан алып атқан нелерімізді, жуынатын заттарымызды енді оны ақшаға айналдырып не істейміз, өзімізге қолданамыз және айналамыздағы қоршаған ортаның бәрін осы жаңағы өнімдермен, таза өнімдермен пайдалануға шақырамыз. Адамдарға осы жаңағы нелерді алып атқан табыстар туралы адамдармен бөлісеміз, оларды үйретеміз, сондай табысқа шығуға. Енді қараңыз, мына таблицаға қарайтын болсаңыз, мына жерде
Бұл жерде жаңағы 3% дегеніміз, көрдіңіз бе, 3% ол 150 балл деген сөз, 150 балды сіз жалғыз өзіңіз істейсіз ба? Айналаңыздағы қоршаған адамдармен істейсіз ба, 150 балл дегеніміз 6 адам 25 балға зат алса деген сөз, 25 балл деген не деген сөз ол? 5000 теңгеге зат алса, міне қараңыз. Одан кейін 50 балдан 3 адам жасайды. 100 балдан 2 адам жасайды, мысалы 3%-тік жаңа дәрежені. Не болмаса бір өзіңіз жасасаңыз болады. Бір өзіңіз жаңа 150 балл жасап, өзінің несін алсаңыз болады. Мына беттегі слайдқа қарайтын болсаңыз, таблицаға қарайтын болсаңыз, егер сізде жаңа 3% дәрежеңіз болатын болса, сізге компания 3000-нан 5000-ға дейін жаңаға ақша төлейді. 3% дегеніміз, 150 балл дегеніміз 30.000 теңгенің жаңаға товар айналымы. Оны 5000 теңгеден 6 адам жасаса болады, 5000 теңгеден жаңағы 10.000 теңгеден 3 адам жасаса болады, 15.000-нан 2 адам жасаса болады, осындай көрдіңіз. Бұл жерде де жаңағы кішкене математика керек. 6% дегеніміз, ол 450 балды құрайды, 450 балды қараңыз, 25 балдан, яғни 5000 теңгеден 18 адам жасаса болады, 50 балдан жаңағы 9 адам, 5 адам жаңағы 100 балдан жасаса, 6%-дық жаңағы деңгейге жете аласыздар, 150 балды 3 адам жасаса болады. Не болмаса 200 балды 3 адаммен жасауға болады. 6%-дық жаңағы дәрежедегі консультант бізде 4000 теңгеден бастап 7000 теңгеге дейін жаңағы табыс көре алады. Міне көрдіңіз бе, адамды шақырғаннан, сіз өзіңіз жалғыз өзіңіз сатқаннан көрі, адамды шақырған тиімді. 9%-дық менеджер, ол деген сөз 900 балл, командамен жасаған 900 балл. Өзіңіз міндетті түрде 150 балл жасауыңыз керек. Неге десеңіз, 150 балл жасаған консультантқа бізде айлық жүреді, сондықтан 36 адаммен 25 балдан істесе болады екен, 18 адам болса 50 балмен, сонда жаңағы 9 адам 100 балдан жасаса болады, 6 адам 150 балдан, міне 200 балдан жаңағы 5 адам жасаса, осы 9%-дық дәрежеге жетуге болады. 9%-дық менеджердің табысы 10.000-нан 15.000-ға дейін. Көрдіңіз бе? Енді 12% деген 1800 балл, 1800 балл. Мына жерде таблицаға қарасаңыз, қанша адам қанша балдан жасауға болады, көрдіңіз бе? 12%-дық менеджердің табысы 15.000-нан 25.000-ға дейін. 15%-дық менеджердің товар айналымы 3000 балл болу керек, 3000 балл дегеніміз ол 120 адамнан, 25 балдан 120 адам жасайды, 50 балдан 60 адам жасайды, 30 балдан 100 адам жасайды, 100 балдан 30 адам жасайды, және 150 балдан 20 адам, 200 балдан 15 адам жасаса болды. Көрдіңіз бе? Енді 15%-дық менеджердің табысы 30.000-нан 45.000-ға дейін. 18% ол 5000 балл командамен жасалатын 5000 балл, 18%-дық менеджерге компания 45.000 мен 65.000-ның ортасында жаңағы ақша төлейді. 22% деген ол уже жаңағы ненің бір директордың табысы, 7500 балл, 7500 баллымыз бізде старший менеджер немесе директор атағы болады, олардың табысы 65.000-нан бастап 200.000-ға дейін болып табылады, Мына жерде сұрақтарыңыз бар екен, тіркелген адамдар 30% жеңілдікпен ала аламы? Егер де жаңағы 150 балл жасайтын болса, бізде 32%-дық жеңілдік бар, 20% жеңілдік, ол тікелей жаңағы каталогтан жасайтын сіздің жаңағы жеңілдігіңіз, Енді бұндай үлкен табыс табу үшін бізде әрине үлкен команда болу керек, Осы команданы біз не істеуіміз керек? Команданы құруды үйренуіміз керек, Менің қазір осы компанияда жұмыс жасап атқан менімен бірге серіктестерім бар, Ол мына семейная пара, отбасы Қарлығашпен, Жолдыбаева Қарлығашпен Елмұратов Бауыржан, бұл кісі мен бірге неде жұмыс жасаған университетте, екеміз коллегамыз, сөйтіп менің
табысыма қарап, немеме жаңағы еңбегіме қарап, осындай менде осындай қосымша табыс тапқым келеді деп, менің командама маған ең алғашқы сенген адамым осы Жолдыбаева Қарлығаш болған, иә. Одан кейін бізде тағы бір директорымыз, бұл банкет директорлер банкетінде суретке түскенбіз. Бұл мен директорым тоже Ақбаева Гүлмира, иә. Одан кейін мына семейная пара тұр, иә. Мына төменгі жақта бұлар жаңағы өзінің отбасымен жаңағы неге Маляев Заир мен Маляева Нигора деген осы біздің жаңағы 22% менеджеріміз. Мына бетте тұрған жаңағы Хафиза, Ачилова Хафиза 22% менеджер. Мына ортада тұрған мен тоже директорым, бұл Арыспаева Фарида, иә. Ешқандай бәріміз бұл жерде Елмұратов Бауыржан мен Қарлаш бұлар мұғалімдер. Ақбаева Гүлмира библиотекар, иә. Мына Арыспаева Фарида ортада тұрған ол кісі психолог, иә, мектепте психолог болып жұмыс істейді. Мына Хафиза, Ачилова Хафиза деген ол жаңағы өзінің жеке фермасы бар, иә, осындай малмен, сондаймен айналысады, иә, ешқандай жаңағы тек осындай косметиканы тарату арқасында, wellness өнімдерін пайдалану арқасында осы бәріміз үлкен команда құрып, міне қазір жаңағы 22% жаңағы дәрежеге жеткен адамдар бар, иә. Яғни адамның жасағанын адам жасай алады деген сөз. Бізде компанияда алтын директорден бастап, жаңа көрдіңіз ғой директорлерге, алтын директорден бастап жылына жаңағы бір рет компания тегін демалыс береді, иә, сіздің жасаған жұмысыңызды, бір жылғы бойы жасаған жұмысыңызды компания бағалайды. 2014 жылы мен осы лайнермен 15 этажды, иә, 15 палуба дейді, 15 палубалы 3600 адам сиятын осындай лайнермен жаңағы круизге компанияның осындай конференциясына 2014 жылы мен барған болатынмын, иә. Менің арманым осы Титаник сияқты ең алдындағы кеменің ең алдында осындай Титаник сияқты өсіп тұрамын, жолдасым арқамнан құшақтап тұрады деген осындай менің бір арманым болды. Осы арманым менің компанияда орындалды. Жолдасым бұл жылы кемесе де, бірақ түбінде келесі жылында осы біздің бизнес жасайтын қатарымызға қосылды. Иә, мына суретте компанияның основателі, иә, жаңағы Йонас Афекник, иә. Біздің үлкен сахнада сізді марапаттайды, еңбегіңізді бағалайды. Бұл үлкен сахнаға шыққан деген, айтайын ба, үлкен мақтаныш, иә. Бұл жерде мысалы жасқа қарамайды, 14 жастан бастап үлкен кісілерге дейін жаңағы өзінің жасаған жұмысына қарай неге сахнаға шығып жатыр, иә. Сіздің атыңызды атап, иә, атыңызды үлкен жаңағы неге сахнаға жазып, неге марапаттауға шақырған кезде, енді төбеңіз шынымен көкке жетеді, иә. Осы үшін жұмыс жасауға болады. Бұл круиз болғандықтан бір кемемен біз 3 мемлекет жаңағы 6 қаланы араладық, иә. Италия, Испания, Франция, осы елдерде болдық, иә. Бұл компанияның беріп атқан үлкен мүмкіншілігі, иә, бізге деген. Өйткені Рим дейді, иә, Ватикан, Колизей, осыны біз егерде бұл Арифлейм болмағанда, біз тек қана жаңағы тарихтан ғана оққанымызды біліп қана қойып отыратын ек, иә. Неаполь, мысалы, Помпей, вулкан Везувийді көзімізбен көрдік. Осындай бір керемет жаңағы әсер алдырады компания сізге. Барселона, Испания. Мынау гала ужинымыз. Жаңағы 15 этажды неде бүкіл жаңағы ненің бәрі бар, жаңағы развлечение дейді ғой, қалаған сіздің ішіңіз пыспайды, бүкіл жаңағы бассейн бар, жакузи бар, барлық мүмкіншіліктерді жаңағы пайдалануға болады. 2015 жылы өзімнің жаңағы жолдасыммен бардым Испанияға. Өте керемет керемет жаңағы жолдасыңызбен барған, өте жаңағы телефон ұстамайды, ешкіммен сөйлеспейсің, тек екеуің қыдырып, осындай неден жаңағы айттым ғой, 3-ші жолы біздің компанияның 3-ші беретін мүмкіндігі ол өзіңнің жұмысыңнан жаңағы ләззат алу, осындай.
Данияда болдық, ол неде Копенгагенде болдық, осы компанияның несі арқасында, акцияларының арқасында. Мынау Швеция, Игелеса, біздің керемет мықты wellness өнімдері бар. Осы өнімдерді біз көптеп халыққа насихаттағанымыздың арқасында компания бізге осындай Швецияға жолдама берді. 2016 жылы биыл біз Кипр аралында болдық, мына жерде тас камень Афродиты дейді, Афродита дегеніміз, сіздер білесіздер, ол богиня любви. Осы тасты көрген адам, ұстап, осы арманын айтқан адам міндетті түрде махаббатта жолы болады. Осындай бір керемет аңызы бар, тарихы бар керемет жерлерде компания бізді неге демалдырады. Міндетті түрде сіз теңізге шомыласыз. Теңіз деген ол керемет не ғой. Мынау Кипрде өзінің морепродукты, ол жақта в основном натуральный продукты, табиғи өнімдер, табиғи нелер, соны пайдаланасын, экзотический бізге таныс емес тамақтарды дәмін көресін. Енді өте керемет қызықты не болды. Одан кейін бізде 2015 жылы командамызбен, менің командамда мен ғана шетелге барған жоқпын, мына менің командамда Қарлығаш Жолдыбаева мен Елмұратов Бауыржан Индияда болды, Мумбай, бұл жерде енді олардың да алған әсерлері өте керемет болды. Мумбайда ең көп киноға түсірілетін жер, сол киностудияда болды. Біз бәріміз индийский киноны жақсы көреміз ғой. Сол жақтан бір керемет жақсы командамызда семьясымен осындай әдемі әсерлерді алып келді. Египетте біздің командамызда 27 адам демалды 2015 жылы. Оның ішінде студенттер бар, 6 бала шағасы бар. Бізде осы жерде Ақбаян деген командамызда келіншек барды. 6 бала шағасымен ол барғанша түс көргендей барып келді. Ешкім жолдасы да ешкім оған сенбеген, өтірік бұл деп компанияның бәрі тегін тамақ шомылып жатыр. Бұлар Қара теңіз бар ол жерде. Сол Қара теңізге өте керемет күшті әсерлермен келді. Енді рахметтерін айтқан кезде сен осы біреуді қуантқаның үшін өзің жұмысыңнан ләззат аласың деген осы. Міне команда бірінші рет самолетқа мінген адамдар бар. Шетелде бірінші рет самолет тұрмақ, мысалы пойызға бірінші рет мінген адамдар өздерінің несін айтып жатыр, рахметін, алғысын айтып жатыр. 2016 жылы біздің командамыздан Сочиге 80 адам болып бардық. 6 жалын командасынан. Енді 80 адам деген сөз, ол керемет. Енді компанияның ақшасы көп екенін білдіреді. Сочи деген не бойынша Россияның ең мықты курортный жері. Сол жерде ең мықты, ең қымбат. Бір мемлекетті Россияны көріп отырып, қасында біз неге Абхазияға да барып, олардың да табиғатымен, несімен, салт дәстүрімен осындай танысып қайттық. Міне осындай Oriflame компанияның бүгінгі мүмкіндігі туралы айта берсем өте көп. Сіздер сеніңіздер, спонсорларыңызды тыңдаңыздар. Осындай компанияның арқасында әдемі көрініп, одан кейін жақсы ақша тауып, соңген сол жұмысыңыздан ләззат алуға болады. Бәрі өзіңіздің қолыңызда. Сіздің шешіміңіз, сіздің неге байланысты, өзіңіздің мақсатыңызға соған байланысты. Қандай сұрақтарыңыз бар бүгінгі тақырып бойынша? Сұрақтарыңыз бар ма?
Жұмыс жасаған уақытым 6 жылдан асты. Осы компанияға келгенге дейін мен бұл сетевой маркетинг дегенді жаңағы серьезный жаңағы бизнес деп ойлаған жоқпын, менің ойымды өзгерткен осы менің спонсорым, қанша табыс табу жолдарын бәрін үйретті осы компанияға келген кезде. Ешкім жаңағы үйрені біліп келмейді ғой. Бәріміздің осы білімге, жаңағы табысқа деген құштарлығымыз болса ғана осы жұмысты ары қарай жандандырып әкетуге болады. Енді бізге қазір интернетпен жұмыс дейді, адам жинау керекпіз продукцияға. Так, алу керекпіз. Өнімді енді біз дейді интернетпен жұмыс жасауымыз керек. Сіз мына ең бірінші жасайтыныңыз, сіздің командаңызға адам жинайсыз, Екінші, оны қалай жинайсыз? Жарнамалау арқылы жинайсыз, Екінші, сіз жаңағы өнімге жарнама бересіз, дұрыс. Одан кейін үшінші, сіз үйренесіз ғой, осы үш әрекетті жасап отырасыз. Күнделікті сіздің неңізге жаңағы бізде дайын система бар, бізде WhatsApp чатта не деген жаңағы бірінші шақтан өтетін дайын презентация бар, сіздерге 6 күн 6 директор өзінің жаңағы кезекшілігінде сіздерге сол чатқа адам қосатын болсаңыздар, не істеу керек, соның бәрін жаңағы презентация беріп отырады, Пошагово бізде екінші шақ бізде не істейді? Обучениеға өтеді, телеграм чатқа обучениеға өтеді. Үшінші шақ біз жаңағы сол қалай адамдар шақырамыз, соның бәрін неде чатта үйретеміз, 3% дегенді түсінбей тұрмын, Ақерке. Өнімді алу керекпіз ба дейсіз, айттым ғой жаңа, сіз құр тіркеліп тұратын болсаңыз, біріншіден құр тіркеліп тұратын болсаңыз, сіз 3 каталогтан кейін сіздің номеріңіз өшіп қалады. Сіздің арқаңыздағы жаңағы адамдардан сіз жаңағы товарная скидка дейді ғой, соны аламай қаласыз, арқаңыздағы жинаған. Сондықтан міндетті түрде сіз өзіңіз басында сізге керек, бағана тыңдасаңыз, мен көрсеттім ғой, басында сізге көп уақыт керек, Мысалы, кез келген жұмысты білу үшін сіз, мысалы, мұғалім болу үшін сіз неше жыл, 4 жыл оқисыз ғой, мысалы, институтта 4 жыл оқисыз, одан кейін барып сіз жаңағы мектепке сабақ беруге барасыз, Тура сол сияқты сіз бізде 2 ай, 3 ай үйренесіз. Бірден осындай табыс сізге, мысалы, енді бар ондай адамдар, бір каталогта директор болып атқан адамдар бар, ондай адамдарда өте қатты желание, өте қатты жаңағы не дейді, сондай бір құлшыныс, сондай болса, мақсаты, арманы қатты үлкен болатын болса, оны, мысалы, біздің командамызда бір каталогта жаңағы осы директор болып атқан адамдар бар. Бірақ біз сізді қазір оған асықтырып тұрған жоқпыз ғой. 2 ай сізде жаңағы стажировка болады.
Ақерке, жаңа мен кесте көрсеттім ғой, сол кестеде қанша процентке қанша айлық төлейтін бар, ол процентті қанша адаммен жасауға болатыны бар, сол туралы бүкіл жаңағы мәліметтерді бердім, Рахмет, ондай болса, мен вебинарым жаңа аяқталды. Сұрақтарыңыз үшін рахмет. Сау болыңыздар. Осы Oriflame компаниясының биіктерінен көріне берейік. Тек біздің жаңағы мақсатымыз ірі болсын, алдымыздағы жаңағы армандарымызға қарай өстіп аттап, әр қадам сайын табысқа жете берейік. Тек жақсылық болып, мына шетелдерде демала берейік. Сау саламат болыңыздар.